Оңтүстік Корея банкі өзінің негізгі мөлшерлемесін 25 базистік пунктке 3.125%-ке дейін көтерді, деп жазады Wall Street Journal. Мөлшерлеме қазан айында 50 базистік тармаққа көтерілген еді, бірақ осыған қарамастан қазіргі өсімі бәсеңдеп келеді. Корея банкі алдағы уақытта базалық мөлшерлемені көтеру бойынша өз позициясын сақтап қалуды орынды санайды, өйткені инфляция алдағы уақытта мақсатты деңгейден әлдеқайда жоғары болады, деп болжам жасалып отыр. Деп жазады басылым. Бұдан кейінгі қадам ақыш федералды резервтік жүйесі қабылдаған шешімге байланысты болмақ. Яғни жағдайдың қалай құбылары, осы ұйымның валюта нарығына әсері, халықаралық шикізат бағасының динамикасы және ішкі инфляция қарқынына тәуелді. Сонымен қатар реттеуші 2023 жылы ел экономикасының өсімі бойынша болжамды 2.1-1.7%-ке және инфляцияны 3.7-3.6%-ке төмендетіп отыр. Дегенмен биылға арналған өсім болжамы өзгермей 2.16% күйінде қалды. Қазақстан Орталық Азия мен Еуроодақ елдеріне жүк тасымалы құжаттарын рәсімдеуді жетілдіру үшін жасыл дәліз енгізуді ұсынды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Министр орта дәліздің маңызын және аймақ елдері мен Еуропа арасындағы транзиттік қозғалысты қамтамасыз ететін оңтүстік дәлізді дамыту бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды атап өтті. Өскенбаев жүк тасымалының тарифтік мөлшерлемесін қарастыратын жасыл дәліз құруды ұсынды. Осылайша цифрлы көлік дәлізін қалыптастыру көзделген. Бұл бастама жүк тасымалы құжат айналымында жүксіз алмасуды жолға қойып, халықаралық нарыққа шығуға мүмкіндік береді. Айта кетелік, Қазақстан мен Еуроодақ елдері арасындағы тауар айналымы 43%-ке өсті. 2022 жылдың қаңтар-тамыз айларында жалпы көлемі 26.13 миллиард долларға жетті. Қазақстанның Еуроодақ елдеріне экспорты биылғы 8 айда 50%-ден асып 22 миллиард долларды құрады, ал импорт 12%-ке көбейіп 4.12 миллиард доллар болды. Үндістандық балаларды қызылша індеті баудай түсіріп жатыр. Осы кесел көп таралған Джарханд, Гуджарат және Керала штаттарындағы ауру қарқынын бағалап бақылау жүргізу үшін ел билігі арнайы топтар жіберді, деп жазады Синьхуа. Мамандар тобы қызылшаның өршу себебін зерттеп, ауруды ауыздықтау үшін жергілікті денсаулық сақтау ұйымдарына көмек көрсетеді. Сонымен қатар осы үш штаттағы қызылша ауруының көбеюіне қарсы күрес пен аурудың таралуын реттеу бойынша ұсынымдар беріп хаттамасын бекітеді. Бұған қоса бұл топтар осы өңірлердегі науқастарды іздестіру үшін штаттардың өзара жұмысын үйлестіреді. Сондай-ақ жаңадан анықталған жағдайларды тексеру үшін вирусты зерттейтін диагностикалық зертханалармен жұмыс істейді. Бүгінде Мумбайда қызылша індеті белең алып барады. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша жыл басынан бері осы қалада 220 адам қызылшамен ауырған көрінеді. Ал ауруы асқынған 11 тұрғын дүние салыпты. Ғалымдар римдік 4 монетаның физикалық сипаттамаларын мұқият бағалады. Олардың бірінде белгісіз императордың портреті бейнеленген. Лондон университеттік колледжінің сарапшылары зерттеуінің нәтижелерін Plus One журналында жариялапты. Ежелгі Рим тарихына жүгінсек, осы елдегі монета сарайлары қазіргі императорлардың портреттері салынған монеталарды шығарған. 1713 жылы Трансильванияда осындай бірнеше монета табылыпты. Олардың кейбірінде Спонсиан деген есім жазылған әлдебір еркектің суреті таңбаланған. Дегенмен дәл осылай аталатын Рим императорының өмірде болғаны туралы басқа тарихи деректер жоқ. Трансильваниялық жәдігерлер 3-ші ғасыр монеталарына ұқсас болғанымен, кейбір стильдік сипаттамасы мен жасау әдістері тұрғысынан дәстүрлі римдік монеталардан ерекшеленеді. Сондықтан сарапшылардың көбі мұны жалған ақша деген пікірде болды. Мамандар жарық микроскопиясын, ультракүлгін визуализацияны, сканерлейтін электронды микроскопты және шағылысу режимінде Фурье түрлендіру қызыл спектроскопиясын пайдаланды. Сарапшылар 4 күмәнді монета мен басқа коллекциядағы 2 монетаның көрсеткіштерін өзара салыстырыпты. Талдау кезінде ғалымдар монетадағы титімдей өзгерістерді анықтаған. Әдетте мұндай өзгерістер ұзақ уақыт қолданыста болған монеталарда байқалады екен. Зерттеушілер сонымен қатар артефактілердегі саз қалдықтарына да талдау жасапты. Осылайша тиындардың көмілгені анықталды. Соңғы зерттеудің нәтижесі монеталардың шынайы екенін дәлелдеді, деп қорытындылады ғалымдар.